Бүгін республика президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Жолдау еліміздің әлеуметтік-экономикалық дамуының өзекті мәселелеріне және қазақстандықтардың әл-ауқатын одан әрі арттыру міндеттеріне арналды. Естеріңізге салайық, тұңғыш президенттің ең алғашқы жолдауы 1997 жылдың 10 қазанында жарияланған болатын. Содан бері елбасының Қазақстан халқына жолдауы дәстүрге айналды. Әрбір жолдауда мемлекет басшысы ел алдындағы маңызды жаңа міндеттерді белгілейтіні белгілі. Бұл жолы да тарихи құжат алдағы шаруаларды айқындап берді. Соның ішінде осы күндері төл мерекесін тойлап жатқан ұстаздар үшін жағымды жаңалық көп. Елді елең еткізген жаңалықтан бастасақ, елбасы ең төменгі жалақы мөлшерін 1,5 есеге арттыруды тапсырды. Бұл арқылы 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, жалақы төмен миллионнан астам қазақстандықтың кірісі 28 мыңнан 42 мың теңгеге дейін өседі. Еңбекақысы көтерілетіндердің қатарында бюджеттік ұйымдардың 275 мың қызметкері бар. Олар мұғалімдер, дәрігерлер, құқық қорғау, қорғаныс органдарының қызметкерлері. Бұл мақсатқа үкіметке 96 миллиард теңге бөлу жөнінде тапсырма берілді. Нұрсұлтан Назарбаев балабақшалардағы тәрбиешілер жалақысын көтеруді де тапсырды. Негізі кез келген шаруаның басы қасында қитетте ұстаздар қауымның жанталасып жүретін елбасы жақсы білет. Ал енді 2019 жылы педагогтардың мәртебесі туралы заң қабылданса, мұғалімдер мен мектепке дейінгі мекеме қызметкерлерін ынталандыратын барлық тетіктер қарастырылмақ. Биылғы жолдаудағы ең қызық жаңалықтың бірі осы. Негізі бұл жолдауда қарапайым халықтың көкейінде жүрген, айтса жетер жеріне жетпей жүрген біраз мәселе қамтылды. Соның негізгі үшеуіне елбасы мықтап ден қою керектігін тапсырды. Яғни тұрғын үй коммуналдық шаруашылығындағы қордаланып қалған проблемаларға, медицина саласы мен білім сапасына көңіл толмайтын тұстарға тоқталып, өзекті мәселелердің шешілуін талап етті. Өйткені халықтың жайлы өмір сүруі, баспанадағы сан түрлі түйткілдердің уақытылы шешім табуы осы үш салаға тікелей байланысты. Тапсырманың бірі 2022 жылға қарай еңбек өнімділігін ұлғайтып, өңделген ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортын 2,5 есеге арттыру керек. Ендігі жерде мемлекеттік қолдаудың барлық шаралары заманауи агротехнологияларды тартуға бағытталуы тиіс. Ауыл шаруашылығы мамандарын жаңа технологиялар бойынша жаппай оқыту міндеті де қойылды. Осы орайда мемлекет басшысы ішкі жалпы өнім, инфляция, барлық макроэкономикалық көрсеткіштерге қазақстандықтардың өмірін жақсарту үшін қол жеткіземіз. Барлық әкімдер мен министрлерге мұны барлық уақытта есте сақтап, бастарында ұстауларын өтінемін деді. Дәл осы параметрлер мен барлық деңгейдегі басшылардың қызметтеріне сәйкестігінің дербес жауапкершілігі бағаланатынын баса айтты. Ол үшін үкімет, мемлекеттік орган компаниялардың бірінші басшылары жұмысқа деген әдістерін өзгертулері тиіс. Демек, қазақстандықтардың әл-ауқатының артуы негізгі басымдыққа айналуы шарт. Мөлдір Құлмырзаева, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.